Анаға тағзым орталығында аналар күні атап өтілді. Шараға шақырылған қонақтардың қатарында бірнеше құрсақ көтерген аналар, талайға қамқорлық көрсеткен нәзік жандылар да бар. Мейрам қалай және қандай бағытта өткенін Нұрбол Жауынбаев көріп келді. Бұл мейрамның анаға тағзым орталығында өтуі заңдылық. Қыз келіншектерге қазақы киім тігуді, салт дәстүрді сақтауды, бір сөзбен айтқанда келінге керектінің бәрін үйретіп жатқан осы орталық. Түрлі үйірмелері бар. Бүгінгі шарада ән айтылып, жай көңіл көтеру мақсатында болған жоқ. Дәстүр салтты көрсететін көрініс қойылып, аналарға арналған өлең де оқылды. Мәдени шараның ұйымдастыру жұмыстарын мәдениет қызметкерлері қолға алған. Өздеріңізге белгілі, қыркүйек айының 3-ші жексенбісі аналар күні бұл белгіленген болатын. Бірақ бүгін аналарға арналған шарамыз 21-ші қыркүйекте өтіп жатыр. Оның да өзіндік мәні бар. Өйткені 2018 жылы 21-ші қыркүйекте республикада алғаш тұңғыш осы анаға тағзым орталығы Ақтөбе қаласында ашылған болатын. Анаға құрмет көрсету, ананы қадірлеу, анаға қадір тұту. Бұл әрбір перзенттің парызы, сондықтан бүгін бір азғана болса да өздерінің мерекелерінде аналарға бір көңіл білдірейік, алғыс білдірейік, жақсы бір мейрам сыйлайық деген мақсатында аналарға арналған үлкен шара ұйымдастырылып жатыр. Шараға қатысушылар арасында тағдырдың сынағына сынбай, қажыр қайрат көрсетіп жүрген аналар бар. Я являюсь еще тренером. Мен 3 баланың анасымын. Бір балам сал ауруына шалдықты. Бірақ мен ешқашан берілген емеспін. Қанша операция болса да, қандай жағдайға ұшырасақ та жақсылықтан үміт үзбедім. Баламды өзім үйде жаттықтырдым. Кәсіби мамандардың көмегіне де жүгіндім. Қазір паралимпиадалық спорт түрінен жаттықтырушымын. Менің аналарға айтарым, ешқашан берілмеңіздер, ешқашан мойымаңыздар. Аналарға қандай ән, қандай жыр арналса да аздық етері анық. Сонда да мерекелік көңілге сыйлау үшін мұндай шаралары болып тұруы қажет. Нұрбол Жауынбаев, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.